Жаңадан кәсіп ашуға ниетті ақтөбеліктерге жергілікті депутаттар да кеңес берді. Бүгін қалалық мәслихат депутаты Таңатар Қайжанов пен Нұр Отан партиясы қалалық филиалының саяси кеңес мүшесі Жұмабек Куканов Анвар гипермаркетінде жұмыс жасайтын жастармен кездесті. Жолдауда қойылған міндеттерді талқылады. Айта кетсек, Анвар дүкендер желісінде барлығы 2000-нан аса адам жұмыс істейді, оның басым көпшілігі жастар. Кім егерде жаңадан бизнес ашатын болса, 16 миллионнан бастап беріліп, әрі қарай өздерінің жоспарларын көрсетіп, соны үкімет қолдау жасайды. Ауыл шаруашылығына баратын болса да, ауылдағы жастар болса да, оларға да мысалға көптеген қолдаулар жасалып жатыр. Мынау кәсіпқа бағдарламасы, тағы да басқа бағдарламалар бар. Соған 6%-ға кредит алып, сол жастар сол жерде жұмыс жасауларына болады.